Шымкентте мерекелік демалыс күндері жедел жәрдем қызметіне жүгінген тұрғындар саны 6000-нан асып жығылған. Соның ішінде 62 азамат Орынбаев атындағы гипербариялық оксигенация орталығына жеткізілген. Осы аурухананың бас дәрігері Мәдина Сейфуллақызының мәліметінше, көміртегі тотығымен уланудың орта дәрежесімен 3 науқас токсикология бөлімшесіне жатқызылған. Қазір ем алушылардың жағдайы бір қалыпты, дейді халаттылар. Ал көміртегі тотығымен уланудың жеңіл дәрежесін алған 59 адамға алғашқы көмек көрсетіліп, үйлеріне жіберілген. Қазір олар туралы тиісті ақпарат емханаларға жолданған. Жалпы улану оқиғасы бойынша қайтыс болғандар жоқ. Ал қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мереке күндері қалада жазатайым оқиғалардың тіркелмегенін айтады. Бұл күні төтеншеліктер күшейтілген кестеде жұмыс істеді. Өрт қауіпсіздігі мен улы газдан уланудың алдын алу үшін үй аралап халыққа түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Бірінші желтоқсан күні бізге жалпы қаралылар саны 38 болды. Соның ішінде бір науқас көмірте тұтығының мен уланудың жеңіл орта дәрежесі диагнозымен токсикология бөлімшесіне жатқызылды. Қалған жағдайлардың бәрі жеңіл дәрежеде болған себепті үйлеріне қайтарылды. Екінші желтоқсан күні жалпы қаралылар саны 24 жағдай тіркелді. Орынбаев атындағы ауруханаға алғашқы медициналық көмек алу үшін қала тұрғындары жүгінгендігі туралы бізде баяндамалар, хабарламалар бар. Ол жүгінген оқиғалар бойынша біздің өрт сөндіру қызметкерлерімен және біздің инспекторлық құрам жеке басына әрбір үйдің тұрғындарының басына барып көріп, өзіміздің тексеру аппараттарымен газдың улану газының иісі бар ма, жоқ па барлығын анықтадық.